Я ол күні ойламаған жерден сонда жағдай орын алды. Маған ойлануға уақыт берілді. Ағланмен біз сөйлестік сыртта. Оралбекмен де сөйлестік. Бірақ ақырғы шешім менде болды. Үйде жатып, демалыс күндері ойланып, толғанып, ақыл сұрап, ата-анамнан, достарымнан, жақындарымнан, халықтың жазған хаттарын оқып, халқыма өте үлкен рахмет айтам. Алдында жылап едім ғой, мен ешкім жақсы көрмейді деп. Біз сені жақсы көреміз, неге олай айтасың деп, бәрі ренжіп жатыр. Дайректке кірсем, оқып үлгермеймін. Бір келген кезде он есім неден келіп жатыр да хаттан. Сол себепті алғысым өте үлкен, мені қолдағандарыңызға және де маған шешім қабылдауға көмектескендеріңізге. Өйткені сырт көз сыншы сіздерге виднее дейді ғой. Сол себепті Оралбекпен де сөйлестім. Шешім бар. Өзін шақырайық енді. Өзін шақырайық. Оралбек, келіңіз. Қош келдіңіз, Оралбек. Қош келдік. Өте қиын жағдайда қалдық өткен жолы. Және сізде эфир сыртына шығып, мәселені шешуге тырыстыңыз. Да. Не болды ол жақта? Сөйлесе алмадым. Ағлан екеуі өзіміздің общениеміз бар, екеуіміздің шешімдеріміз бар деді. Сонымен екеуін күттім. Сосын және мен өзіміздің жұмыстарым болды. Сондықтан екеуі ар жақта сөйлесіп отқанда кеттім ғой, қоштасып айтып кеттім бір екі жерге, долларға қол қою керек болды, соны асықсып кеттім. Өздерінің әңгімелері бітпегеннен кейін мен де араласпай ақ қояйын, өздері шешіп алсын дедің. Демек сізге де қызық шығар, иә? Не шешті олар? Иә, қызық болды әрине, қызық болды. Сонымен Ағлан әңгімеге араласып отыр, өйткені өткен жолы өз еркіңмен араластың, енді бұған жауап беру керек міндетті түрде. Айя кешірім сұрады деп айтып жатыр, шынымен де өкініш. Түсің бе әрі қатынастың тоқтағанына? Өкініш бар ма? Өкінішті дегенде білмеймін қалай болған негізі. Мен күткен жоқ, мына жерде иә деп айтатын. Білмеймін, айтып тұрмын ғой, баған айтқан сияқты. Ойда жоқтан өзім тұрып кеттім. Қалай тұрған білмеймін, даже есімде жоқ. Инстинктивно дейді ғой. Мүмкін сезім қалғаннан сөйтіп істеген шығармын. Бірақ енді сенің ғана сезімің бар емес қой енді. Жігіттердің де сезімдері бар, қыздың да сезімі болуы мүмкін. Сонда сенің айтқаныңа сүйенсек, айя сенімен де болмау керек, бірақ бас-басымен де болмау керек. Онда не болады онда? Қалай болады? Кіммен болады? Жалғыз болу керек па, қалай? Негізі қиын, қайткенмен де екеуміз бір эфирде отырмыз ғой. Аяғы келген кезде де, басқа үміткерлер келген кезде енді көрсетпеуге тырысасың. Енді бір ай кездестік, қайткенмен де сезім болды. Білмеймін, айтып тұрмын ғой, қалай істегенін білмеймін. Шықтым, істедім. Мен Оралбектен өзінен кейін ренжіме дедім істеген затыма. Кешірім сұрамадың ғой. Кешірім сұраған жоқ? Жоқ, ренжімен ондай әңгіме кеткен жоқ. Оларына. Кешірім сұрадым, екінші рет кешірім сұрамаймын. Солай болды. Айядан кешірім сұрадың ба? Айядан енді баяғыда кешірім сұрадым. Өзі де біледі. Сөйлестік, талқыладық. Бұрынғы болған заттарды әлі жүрегінде қалған екен. Соны айтты маған. Аяның жүрегінде, сенің жүрегінде емес, е? Аяның жүрегінде қалған обидалары соларды айтты. Өздеріңіз көргенде бар ғой бәрі. Солай болды енді, обидасын айтты. Сөйлестік. Мен түсінбей отырмын негізі, не жайлы әңгіме болған екен. Ортаға шықтың, иә? Жұп болуға кедергі болдың, араға кірдің. Демек соңына дейін бірдеңе жасау керек қой енді. Менмен жұп боласың деу керек. Жоқ, бәрін тоқтат, ары қарай жалғастырамыз деуің керек. Ондай әңгіме болған жоқ, иә? Айя, түсінгенім бойынша.
Негізінде ондай әңгіме болды. Шындықты айтайық, шынайы бағдарлама ғой, не сөйлестік, не айттық. Ағам қайтан екеуміздің бірге болғанымызды қалайды. Өйткені ол өзінің қателіктерін түсініп жатыр. Мен де өз қателіктерімді түсініп жатырмын. Менің ғана ренішім емес, ата-анамның да реніші бар. Себебі сол кезде, ол сол нәрсені айтқан кезде қызуғандылықпен айттым, ойланбадым, эмоциямен айтып қойдым деді, кінәсін түсініп жатыр. Мен де өз кінәмді түсіндім. Сол жағынан енді шештік арамызды, өткені біз алдында неге көп сөйлестік сыртта. Себебі біз ағылан екеміз былай сөйлеспегенбіз айырылысқаннан кейін. Мүлдем. Мүлдем. Телефонда бір екі рет сөйлесіп қалғанымыз болған. Иә. Хабарласып, қал жағдайын сұрасып. Кім кімге хабарласты? Мен ағылан хабарластым. Иә, қал жағдайын сұрап, өткені білгім келді қал жағдай қалай екен. Сол кезде звондап, кішкене ғана сөйлестік, одан кейін сөйлескен емеспіз. Былай эфирде сыртта амандасып нетеміз, бірақ араласпаймыз. Түсінбеген көрермендер бар екен, біздің YouTube арнамызға хаттар келіп жатыр екен. Не болып қалды, ағланның қатысы не дегендей. Енді не болатын болды? Оралбек пен мен сөйлестім осыдан бір күн бұрын, бірақ Оралбек кеше хабарласпады. Маған енді халықтан келеді ғой хаттар. Ағылан тауда жүр, Оралбек достарымен қыдырып жүр деген сияқты, ал Ая сен жоқсың дейді, жалғыз сен өзің қиналып жүрген сияқтысың деп. Оралбек мысалға кеше хабарласпады, мен ойлап тұрмын, бір маған реніш бар сияқты. Ренжіп тұрған сияқты. Сол айтып кетсең, өткені біз екеуміз сөйлескен жоқпыз. Оралбек, сізден сұрайық, иә, жағдайға ренішіңіз бар ма? Ағылан да кешірім сұрамады деп айттыңыз. Иә, кішкене өте оңай болмады маған да, қиын болды. Не, Шымкентке жұмыстармен бардым. Шымкентке жұмыстармен бардым. Сынаққа түстім ол жерде. Иә. Достарым ренішін айтты бәрі. Неге сен итереді, ол неге үйтеді деген сияқты. Сен де оңай емес саған да деген сияқты. Ағыландыкі өте дұрыс емес, еркек болған соң кішкене сабырлы бола білу керек. Мынерде шынайы бағдарлама болған соң өз өзін ұстай білу керек адам деген. Қаншама халық қарап отыр бізге, қаншама адам неғып отыр. Және де ағылан сен кешірім сұрадың дедің, сен мен ешқандай кешірім сұраған жоқсың ағылан. Және де сен өзің мінезіңді көрсетіп отырсың, кішкене сабырлы бола біл бұл жерде. Қаншама халық қарап отыр ғой, білмеймін, сабырлы, ең сабырлы осы болғанын білмеймін, көрдік қой мінезің қандай екенін. Және де мынандай Ая, көбінесе Аямен сөйлескен кезде кеше көп нәрсені білгім келді. Суббота күні біз сөйлестік, сенбі күні. Ая күніге жолығып жүрген кезде Аямен мен бір қалай десем болады, келесі күн қалай болады екен, мен ертең шыққан кезде Аямен қайтар жіберемін екен деген Аядан барынша білуге тырыстым. Мен шынайы сезіммен келіп отырдым, ешқандай пиар-мер емес, шынайы өзімнің немді жеткізу үшін келдім. Өзімнің махаббатымды Аяға, күніге үйіне барған кезде, үйінен Ая үйіне шығарып салатын кезде сұраймын, қашан қайтарасыз мен деген сияқты. Бұл енді өзің мен шығарды ең алғаш келген кезде соңғы үміткерім болса екен деген, ал мен соңғы үміткер болуына барынша тырыстым. Және де негізі қалай десем болады, ара қатынасты өзім тоқтатқым келіп отыр бұл жерде Аямен деген. Неге? Өйткені қалай десем болады, бұл бағдарламаға негізі адамдар шын ниетпен келеді, үйлену үшін, отбасы құру үшін келеді. Мен де сол ниетпен келдім, ал бірақ Аяда әлі мақсат бар алдында бұның. Мен бұған барынша, менде бір ай уақыт болды, ертірақ Аямен жақсы танысып, оны алып кету. Сол үшін ертірақ мен қадамға өзіме шешім қабылдадым да. Ал күніге әр неде Аямен қайтармақшы болған екен, білдім. Ал бірақ үйіне шығарып салар кезде, жоқ, ойнама, бәрі жақсы болады, екеуміз барынша бақытты боламыз деген сияқты, не алып шығарып салды, бірақ бағдарламаға келген кезде бұл мен қайтарғысы келген екен да. Соны қабылдап, нетсем полем жерден алда да қайтып кетуім де мүмкін да. Сол үшін өзім ара қатынасты тоқтатып отырмын осы жерде. Бірақ Оралбек, бірнеше рет Аядан қайталап сұрадық қой. Иә дегенде ойланып жауап бердің бе, шынымен де жұп болғың келе ме деп. Ай, иә, болғым келеді деді.
өзінің жауабы дайынмын деді. Егер де жігіт мені бағаласа, осындай қандай бармын солай қабылдаса дегендей болды. Енді соңына дейін мен үшін күресе. Ай, я, өзің не дейсің? Негізінде мен де көп ойландым ғой де. Және де атанамының айтуы бойынша, сен алдында Оралбектің ұсынысын қабыл алған кезде, шын жүрегімен қабыл алмадың. Бір сыйластық ретінде деп айттың, және де халық та жазды, айя, егер ұнатпасаң, егер жай сыйластық үшін қабыл алсаң, жігітті ұстама, бағын байлама, ол бақытты болға лайықты жігіт, және де бағын байлама деді. Сол себепті мен де өзімнің шешімім сондай болған ара қатынасты тоқтату. Өткені мен біреудің қасында жүріп, өтірік күліп, өтірік нетіп жүрелмайтын түсіндім. Сонда айы, егер атанан оны айтпаса, сонда бағын байлап жүретін бейдің жігіттің, оны біз үш рет сұрадық осы жерде. Өткені сенің бойыңнан көріп тұрмын сенімсіздікті. Жауап бергенде де ұзақ ойланып жауап бердің. Сондықтан да бірнеше мәрте сұрадым, жігіттің сезіммен ойнама дедім. Егер айтарың болса, қазір айт дедім. Неге сол кезде айтпадың? Мен ағаланды күттім, қашан ол шығады екен деп. Сол себепті ол жерде қанша дегенмен халық көріп тұр ғой, ешкімді алдай алмаймыз. Осы кезге шейін халық айтып келатыр. Екеуің бір-бірін жақсы көресіңдер, не істеп отырсыңдар ол жерде деп. Кімді алда отырсыңдар деп, ағаланға үміткерлер келеді, кетеді, келеді, кетеді. Ашақамыз өзіңді айтқан боладысыз, бәрбір бір-бірлеріңіз дейсіңдер әр үміткерден деп. Сол себепті, білмеймін, мені кінә кетті, Оралбектен шын жүректен кешірім сұраймын, атанасына. Бұл жасаңша, Оралбек, Айяның атынан, қатысушылардың атынан, Ағланның атынан мен кешірім сұрайын сізден. Өйткені. Біз бұл бағдарламаны 10 қыл жасаған жоқ біз. Бізге өзіңіз сияқты шынайы ниетімен, шынайы сезіммен үміткерлер келеді. Және мен мүмкін болғанша ол үміткерлердің сезімімен ойнатпауға тырысамын. Бірақ кейде қолдан келмей қалады. Осы сәтте қолдан келмейді, расыменен. Сол үшін мен сізден кешірім сұраймын. Өйткені мен біліп отырмын, сіздің ниетіңіз таза. Шынымен де Аяны ұнатып келдіңіз. Бірақ өкінішке қарай ағланды шығару үшін қолданған бір құрал болып қалдыңыз. Ол өте өкінішті мен үшін. Демек, екеуі де әлі сезімнің күшінде, құдіретінде, бағасында әлі білмей жүрген жандар деген сөз. Көрермендер өздері біліп отыр. Бұл мәселеде кім жеңді, кім жеңілді. Сіз жеңдіңіз, Оралбек. Келгеніңізге рахмет, Оралбек. Аман саулықта біз еткенше. Ашахан. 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 Біздің жігіттерде аталмыш сөзді растағандай орындарынан тұрып, өз құрметтерін білдіріп жатыр. Ал енді Ағлан, келе ғой орындыққа отыр. Бүгін бұл мәселенің нүктесі қойылады. Егер жалғасатын болса, екеуіңізбен де қоштасамыз. Олай жасауға мәжбүрміз. Бұл мәселе бүгін не оңға шығады, не солға шығады. Сонымен айта алмағандарыңыз болса,
іштеріңізде жасырып жүргендеріңіз болса, үміткерлермен ойнамай, оларды қолданбай, айы, бір-бірлеріңізді ортаға шығару үшін. Ашықтарыңызды, шындықтарыңызды ортаға салыңыздар, айтыңыздар. Бұл жерде Ағлан, сен де үміткермен ойнадың ғой, иә? Мөлдір, иә? Иә. Болған іс болды. Кешірім сұраймын үміткерлерден. Не болды? Енді білмеймін, жіп көрініште отырмын ғой мен істеп. Енді сезім айтады ғой, ұлы дейді ғой. Ұлы болса да, сезімге берілдім, істедім, өкінбеймін. Және Оралбектің өзіне кешірім сұраймын. Және айтқандай. Және үміткерлеріме кешірім сұраймын. Айы? Мен де сол жағдай. Барлық жағдай үшін өкінем. Және де кешірім сұраймын. Екеуінде білесіңдер ғой, иә? Бұл мәселе кешірім сұраумен шешілмейді. Ағланның мөлдірі бар. Ол қызда ұнаттым деп келді, ортаға шықты, кездесу керек болған, бірақ жігіттің бар ойы аяда болып жүр. Өткен жолы ол қызда мен де ұятқа қалғым келмейді, мен де қазақ қызымын, менің де ар намысым бар. Егер жігіттің өзі өзіне не керектігін білмесе, ондай жігіт маған керек емес деп өткен жолы бас тартты эфирге шығудан. Негізі Оралбек екеуі бірге шығу керек болған бір күнде. Айя, сен де Оралбекті қолданып отырсың. Ендеше бір-бірлеріңе айтарларың бар болса, айтыңыздар. Бірнеше рет эфирде отырған кезде мен қалжыңдатып та сіздерге айттым, расыменен сіздерден сұрап та алдым. Ағланнан Айя жайлы, Айядан Ағлан жайлы. Мәселені жабайықшы, ол мәселені көтермейікші. Біз екі бөлек адам, бізде өздеріңіз айтқансыздар, екі бөлек өмір бізде деп. Ағлан, жігіттің екі сөйлеген өлгені. Жақсы көрсең, неге арағатынасты тоқтаттың? Жақсы көрмесең, не істеп отырсың? Әңгіменің қайда бара жатқанын сезіп тұрған шарсың. Есіңе салайын. Сендер жұп болдыңдар, мына орындықтарда отырдыңдар. Бір жігітпен бір кешке барды, ол жігіт қызым деп таныстырды. Мен оған сен алмаймын деген әңгімелер болды. Неге сен елдің алдында менің абыройымды түсіріп жатсың деген сенің тарапыңдан әңгімелер болды. Мен сенімен жұп бола алмайды екем деген шешім болды. Бірақ міне осындай нүктеге қайтадан келіп отырмыз. Осылардың барлығын ескере отырып, не айта аласың? Мен Ағланмен сөйлескен болатын алдында, демалыс күндері. Сол кезде мен Ағланға айттым. Ағлама сұрақ қойды. Егер қайтан бірге болсақ дегенде. Бірақ мен айттым, я, менде сезім бар, оны жасыра алмаймын. Бірақ мен саған сенімсізбін дедім. Ертеңгі күні дәл алдыңғы жағдай болмайтына кім кепіл деген сияқты. Алған өзінің жауабын айтқандай болды. Ол қайталанбайды, ай екеуіз бір рет қателік жасадық деп. Мен көп нәрсені сұрадым, я сол видео жайлы, болды ма ондай видео деп. Басқа кім көрді деген сияқты. Видеоны өз ғана көріпті, оған жерліген ба, сондай болған болып тұр. Бірақ басқа ешкім көрмепті ол видеоны. Онда сөйлестік, сол алдында мен ренжігенім, халықтың алдында сол дәрежемді түсірдің деп. Сол үшін менде ішімде сенімсіздік. Егер Ағлан менің қайтан жайтады жаңағы, сенімділікті маған деген қайтан нетем десе, да, тұрсты өтеді. Оралтса, ұялатса. Ұялатса, тұрсты айы маған сен болады, мен сенің адамыңмын деген сияқты ұялатса, мен қайттан оған сенуге дайынмын. Бірақ өздеріңіз көрдіңіздер, онда ешқандай сәрекет болған жоқ қой. Сол себепті мен де үндемей жүре бердім. Мен де ол туралы ренжідім, мысалға, сен айтасың, осылай, мен сен жақсы көрем деп. Бірақ сен осы кезге шейін маған қасыма келген жоқсың ғой. Ештеңе айтқан жоқсың, мен қал жағдайымды да білген жоқсың деп.
ол туралы ренжіген болатынмын. Бірақ енді айтып жатыр да, адам бір істеген екінші ретте істейді деп. Бірақ енді ол қағида емес, адамды өзгеруі мүмкін. Бірақ соңғы сөзім, сезім бар, иә, бірақ егер ағлан маған деген өзінің сенімділігін қайтан ұялата алса, маған сен дейтіндей нақты түрде жауап бере алатын болса, екеуміздің болашағымыз бар дейтін болса, онда маған доказать етсін деген сияқты мен талап қоя аламын да қыз ретінде. Болды. Мен соңғы сөз. Не істейді енді ол? Қалай көрсету керек? Ағлан? Әрине сезім бар. Алдында айтқан мен өзіне. Мен жүрек қалауымен жүрем. Және жүрегімді тыңдаймын. Ешкім тыңдамаймын деген. Халық болсын. Басқа біреулер болсын. Сырттай болсын. Инстаграмда вообще ештеңке қараған жоқпын. Әкешеммен де сөйлескен жоқпын. Әкешең өзің біл деді. Өз жүрегің қалауымен жүресің. Кішкентайдан солай жүресің. Өзің шеш деді. Сондықтан мен жүректің өз қалауымен шешем. Менде сезім бар. Сондықтан айтам аяға. Қайтадан көруге қалай қарайсың? Егер болашақта мені жылатпайым десен, енді көріп тұрсың ғой өзінің алдындағы жағдайды, басқа ұралып кетеді. Сол себепті егер өзінің сезімге нақты болсаң, ая сенен басқа ешкім керек емес десең, дәлелдей алсаң, мен сенімен бірге болуға дайын. Дегенменен бір жұбымыз бар. Айя Ағлан. Мен жалпы бұндай дүниені бірінші рет көріп отырған жоқпын. Өмірімде де, қалауымда да. Бұндай мәселе болған бізде. Бірінші маусымда да, Ислам мен Шынар естеріңізде болса, иә. Олар да сіздер сияқты жақсы көрді. Содан кейін жек көрді. Содан кейін қаттадан жақсы көрді. Сөйтіп-сөйтіп қазір енді жағдайлар белгілі. Солар сияқты болмайды деген үміттемін. Және екеуіңізге де ескертем. Қазіргі жасаған қадамдарың алғашқы жасаған қадамнан әлде қайда қиын. Өйткені енді сізге деген елдің сенімсіздігі бар. Ол міндетті түрде болады. Екінші тараптан Ағланның ата-анасының және әсіресе Аяның ата-анасының тарапынан қарсылық бар. Оған дайын болыңыздар. Онымен күресуге дайын болыңыздар. Екеуіңіз де дайын болыңыздар. Өйткені ертең ата-аналарымыз рұқсат бермеді деп, қайтадан жылап отыруларың әбден мүмкін. Және білмеймін, менің тәжірибеме сүйенсем солай болады да. Мені бір таңғалдырыңдар. Е? Yeah?
Келістік пе? Келістік.